сәлемді ұржан. Бұрай Алтынсары, бұл кім екенін білесің бе? Білемін. Бұл кел балалар оқылық өлен жазған Бұрай атамыз емес пе? Ағартушы ұстаз дала қоңыралы атанған Бұрай атамыз қазақ балаларына арнап алғаш мектеп ашқанын да білеміз. Қазақ балалары үшін тұңғыш оқулық та жазушы да Бұрай атамыз. Мен балаларды оқытуға қойға шапқан аш қасқырды өте қызу кірістім, деді емес пе атамыз? Қағылды зор қоңырау күмбірледі. Аралап айлық жерді, күндік жерді, ілесіп сол қоңырау үніменен қазақтың баласына білім келді. Бұрай Алтынсариннің әр туындысын оқығанда тәлімді тәрбие, өнегелі ой бар екен ұғынамыз. Бұрай атамыздан бүгінгі күнге жеткен қандай өсиеттері бар екен, ұстаздан тыңдап көрейікші. Маған жақсы мұғалім бәрінен де қымбат, өйткені мұғалім мектептің жүрегі. Халық мектептері үшін ең керектісі оқытушы. Тамаша педагогикалық құралдар да, ең жақсы үкімет бұйрықтары да, инспектор бақылау да оқытушыға тең келе алмайды. Педагогикалық жұмыстағы шешуші нәрсе ең жақсы оқыту әдістерін таба білу. Егер балалар бірдемені түсінбейтін болса, онда оқытушы оларды кінәлауға тиіс емес. Оларға түсіндіре ала алмай отырған өзін кінәлауға тиіс. Балаға берілген тәрбие бірінші ата-анасын, туысын, жолдасын сыйлауға үйретуден басталады. Адамгершілікке тәрбие үлгісі, еңбек пен ата-ана үлгісі. Аз жұмысты қиынсынсаң, көп жұмысқа тап боласың. Азға ғана қатқылмасаң, көптен қорғаласың. Әр нәрсенің сыртына қызықпа, асылы ішінде. Жақсы оймен жақсы сөз, жақсы істерге жетелейді. Сіздер атап өткен ғибратты сөз маржандарын мәңгі жадымызда ұстаймыз. Қазақтың аса көрнекті ағартушы педагогы Бұрай Алтынсариннің 180 жыл толуына орай ұлы ұстаз ұлағатын ұрпақ жанында жаңғырту мақсатындағы челленджді мен Батыс Қазақстан облысының білім беру басқармасының басшысы Мыңбаева Айгүл Әділгерей қызына жолдаймын.